Құрметті ата-аналар мен оқушылар, өңіріміздің қара шаңырағына айналған дарынды балаларға арналған Сәкен Сейфуллин атындағы нөмірі 11 облыстық мамандандырылған мектеп-интернаты конкурс негізінде 2021-2022 оқу жылына шәкірттер қабылдайды. Конкурсқа 7 сынып оқушылары қабылданады. Өтініштерді қабылдау 1 наурыз бен 1 сәуір аралығында онлайн форматында өтеді. Үміткерлер математика және логика, оқу сауаттылығы, Қазақстан тарих пәндерінен тест тапсырады. Ең жоғарғы балл жинаған 75 оқушы біздің мектебіміздің шәкірті атанады. 96 жыл тарихы бар білім ордасында кәсіби білікті де білімді педагогтері түрлі пәндік олимпиадалар мен ғылыми жобалар, байқаулар мен сайыстардың жеңімпаздарын тәрбиелеп келеді. Жыл сайын мектеп түлектерінің 86,4%-ы мемлекеттік грант иегері атанады. Түлектердің бір қатары шетелдің үздік жоғарғы оқу орындарында білім алуда. Мектебіміз тереңдетілген төрт бағдар бойынша жұмыс жасайды: физика, математика, химия, биология, қоғамдық гуманитарлық және өнер мектебі. Ауылдық оқушылар үшін 220 орынға арналған интернат қарастырылған. Сәкен мектебі орта білім беретін үздік ұйым байқауының екі мәрте грант иегері атанды. Сапалы білім алғыңыз келсе, біздің мектептің шәкірті атануға асығыңыз. Толық ақпарат алу үшін